Эфирде кинобизнес бағдарламасы. Алдағы 15 минутта біз әдеттегідей отандық және әлемдік кино саласының негізгі жаңалықтарын талқылап, жаңа жылдық кездесу комедиясы мен француз-американдық Люпен детективті телехикаясы туралы тарқатып айтамыз. Түсірілім алаңында Алмас Тоғай, арнамыздан алыстамаңыздар. Еліміздің кинотеатрларында жаңа жылдық кездесу музыкалық комедиясының көрсетілімі басталды. Жоба авторлары туындыны алғашқы қазақстандық караоке фильм деп атады. Картинада басты рөлдерді актер Еділ Анарбай мен танымал әнші Кәмшат Жолдыбаева сомдаған. Алғашқы қазақстандық караоке фильмнің баяндау желісіне жаңа жыл қарсаңында орын алатын қызықты оқиға негіз болды. Мерекелік мюзиклдің басты кейіпкері «Алтыншы беке» драмасымен «Бәленчеевтер» сериалындағы рөлдерімен танымал комедиялық актер Еділ Анарбай. Шоу-бизнес артистерімен бірге ол бірқатар қызықты және шытырман оқиғаларға тап болады. Жаңа жылдық кездесу фильмінің түсірілуіне қазақстандық эстрада жұлдыздарының көпшілігі қатысты. Олардың арасында Роза Рымбаева, Жеңіс Сейдуллаұлы, Жеңіс Сықақова, Музар тобы, Айқын Төлепберген, Аргония, Жұлдыз Өмірғали, Дәурен Айдарқұлов және басқалары бар. Танымал әнші әрі актриса Кәмшат Жолдыбаева бас кейіпкердің арманындағы арудың рөлін сомдайды. Фильмнің режиссері Андрей Хван, жоба продюсері Алмас Алтынбеков. Жаңа жылдық кездесу кино жобасы мерекенің сиқырлы атмосферасын және керемет көңіл күй сыйлайды. Және ең бастысы көрермендер сеанс кезінде артистермен бірге сүйікті әндерін караоке форматында шырқап, өздерін киноның нағыз қатысушылары ретінде сезіне алады. Жаңа жылдық кездесу кинода. Ұрлықшы джентльмен Арсен Люпен туралы классикалық француз оқиғасының заманауи нұсқасы желіде жарияланды. Көп сериалы жоба Парижде таспаланған, ал басты рөлді «Бір қосу бір» фильмінің жұлдызы Омар Си сомдап шықты. Netflix-тің ағындық қызметі осы аптада әлемнің түпкір-түпкірінен келген көрермендерге француздық шытырман оқиғалы Люпен шағын сериалын ұсынады. Жобаға жазушы Марис Лебланның «2020 жылдың қорытындысы бойынша Қытай кинонарығы тарихта алғаш рет американдық индустрияны басып озды. Белгілі басылымдардың бірі келтірген статистика бойынша 2020 жылдың 1 қаңтарынан 31 желтоқсанына дейін Солтүстік Америкадағы кассалық алымдар 2,13 миллиард долларды құрады. Ал дәл осы кезеңдегі Қытайдағы көрсеткіш 2,17 миллиард долларға жеткен. Сонымен қатар, өткен жылдың ең кассалы фильмі де қытайлық блокбастер 450 миллион доллар жинаған 8 сотен әскери драмасы болды. Екінші орында біраз кинотеатрлар жабылып қалғанша прокатқа шығып үлгерген және 424 миллион доллар жинаған голливудтық «Плохие парни» навсегда экшен фильмі. Екінші орынға 2019 жылдың соңында шыққан және 385 миллион доллар тапқан 19-17 драмасы ие болды. Бұл ретте әлеуетті американдық блокбастерлердің көбісі әлі прокатқа да шыға қоймаған және 2021 жылғы басқа күндерге шегерілген болатын. Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясы жаңа жылдық тосын сый дайындады. YouTube видео хостингінің ресми арнасына бірнеше картиналар салынды. Бұл атаңызға айналған халық әншісі әрі композитор Біржан Қожағұловтың өмір тарихы туралы баяндайтын Біржан Сал драмалық туындысы. Картинаның режиссерлері Рымбек Әлпиев пен Досхан Жолжақсынов соңғысы фильмде басты рөлді сомдады. Сондай-ақ киностудия жас көрермендерді де қуантып қойды. Киностудияның өз өндірісінен шыққан 10 мультфильмде жарияланды. Жақын арада шыққан «Момын мен қарақшылар», «Менікі», «Кім патша болады» туындыларымен қатар өткен жылдың 70-80 жылдарындағы «Голубая планета», «Держись, ребята» және «Цыпленок» анимациялық фильмдері бар.
Сонымен қатар, ұлы ақын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына орай студия режиссерлер Өнербай Қожанов пен Михаил Васильевтің «Печальный поэт из Карасаз» атты деректі фильмін көпшілік назарына ұсынды. Сондай-ақ арнаға жазушылардың өтінімдері бойынша «Третья сторона медали» әскери фильмі де арнаға қосылды. Режиссерлер Жантурин мен Жайхановтың картинасы көрермендерге мемлекеттік қауіпсіздік қызметкерлерінің жаудың агенттік желісінің қызметіне тосқауыл қою бойынша қиында аса қауіпті жұмысы туралы баяндайды. Қазақфильм студиясынан басқа продюсерлер Дәуіт Шайхисламов пен Сәбит Рахымбаев «Аташка на хайпе» фильмін ашық көрсетілімге шығарды. Комедия YouTube трендіне айналып, миллионға жуық қаралым жинады. Сюжетке сәйкес ерекше оқиғадан кейін фильмнің басты кейіпкері зейнеткер кенеттен ғаламтор жұлдызына айналып шыға келеді. Кездейсоқ жерден басына түскен танымалдық жағдайында қалай әрекет ету керектігі қарияның миына кіріп шықпаса да, заманауи виртуалды әлемнің заңдары мен тәртіптерін игеріп, бейімделуге тырысып бағады. Где Мэг? Кто к нам пришел? Вундеркинд, ты неподражаем. Дисней компаниясы «Геркулес» ойын ремейгінде бой көрсетіп қалуы ықтимал әлеуетті актерлерді атады. Олар актерлер Терен Эдгертон, Майкл Би Джордан және Ариана Гранде болды. Продюсерлер Эдгертон мен Джорданды басты рөлде көріп отыр, бірақ нақты қайсысы болатынын әлі шешкен жоқ. Гранде өзінің жанын айыпке сатқан Геркулестің сүйіктісі Мегараның бейнесіне үміткер болып отыр. Геркулес алғаш рет 1997 жылы жарық көрді, және Зевс пен Гераның ұлы, ежелгі грек құдайы Геракл туралы аңыздарға негізделген. Оның ремейгі туралы 2020 жылдың мамыр айында белгілі болды. Жобаға кек алушылар кинокомиксмен танымал ағайынды Джо мен Энтони Руссо жетекшілік етсе, туынды сценарисі қазіргі кезде «Шан-Чи» суперқаһармандық фильмін дайындап жатқан Дэйв Каллахэм. Өткен жылы Руссо жаңа Геркулес түпнұсқаны сөзді-сөз қайталамайды деп сендірген болатын. Әндердің қалу қалмайтынын және олардың саны қанша болатыны нақтыланған жоқ. Кинобизнес бағдарламасы отандық және әлемдік кино саласының өкілдерімен сұхбаттар сериясын жалғастырады. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағы кинотанушы және киносыншы, өнертану ғылымдарының PhD докторы Баубек Нүгірбек болды. Баубек сұхбат барысында өзінің үздік фильмдер және актерлер рейтингімен және басқа да қызықты ойларымен бөлісті. Біз сізді киносыншы, кинотанушы және өнертану ғылымдарының PhD докторы ретінде білеміз. Сондықтан біз сіздің ойыңызды осы отандық кинематография саласының айналасында нақтырақ айтқанда осы 20-шы жылы жарық көрген кино туындылардың өзіңіздің жеке рейтингіңізді айтсаңыз, үздік үштікті қазақстандық биылғы үздік үш фильмді атап берсеңіз. Үш үздік фильм. Негізінде биыл бізде фильм аз түсірілді. Шыны керек, өйткені пандемияға байланысты. Бірінші орынға мен енді ол мүмкін сол болсын фильмін қояр едім. Екінші орынға мүмкін енді жаным айтсам сенбейсің, мүмкін сол фильмді айтса болады. Және үшінші орынға немесе екінші орынға «Канакрады» дейді орысша атауы, Ерлан Нұрмұхамбетов фильмі, және үшінші орынға осы жаным айтсам сенбейсің. Ал үздік актерлер немесе актрисалар рейтингісін сіздің жеке ойыңызша, сіз енді киноға бөлек бағасын бересіз, ондағы өнер көрсеткен актерлер, өнерпаздарға бөлек өзінің бағасын бересіз ғой. Мүмкін болған дейін басқаша рөл ойнап, қазір біреудің бір фильмінде өзін басқаша көрсеткен актерлер бар шығар. Жаңа қырынан танылып жатқан сіздің ойыңызша. Бірінші ең сондай бір қызық рөл сомдаған ол Әділхан Ержановтың «Желтая кошка» фильміндегі бас кейіпкер, яғни әйел рөлін сомдаған Камила Нұғманова. Оның оған дейінгі бірнеше рөлдер болған. Енді жас актриса, мен ойлап, ең осындай қазіргі таңда оның фильмографиясына ең үздік рөлі десек болады. Ал енді ер адам рөлдеріне тоқталсақ, Әділхан Ержановтың осы фильмінде, «Сары мысық», яғни «Желтая кошка» фильмінде Азамат Нығманов деген актер бар, бірақ енді ол ресей актер болып саналады, сондықтан
оны енді мен ойлайм санамауға да болады деп. Ал енді бір жағынан мына жаным айтсам сенбейсің фильмінде дулыға Ақмолданың рөлі қызықты болды. Оны біз басқа қырынан көрдік. Осындай жағымсыз кейіпкер ретінде және сондай бір кісі өлтіруші, маньяк, сондай жағымсыз кейіпкер ретінде және түрі де осындай бет пішіні де өзгерген, әрине гримнің арқасында. Және жалпы енді өзінің бұрынғы сомдаған рөлдерінен мүлдем ерекше. Қоймай жатып, оның жауабын мен білетін сияқтымын, үздік қазақстандық үш режиссерді атап өтсеңіз дегенге, бірінші орында сізде Әділхан Ержанов тұрған сияқты. Иә, бірінші орын әрине Әділхан Ержановта. Фархат Шариповты да айтар едім. 18 килогерц фильмі, я ол өте қызық фильм. Жалпы осындай жас өспірімдердің мәселесі 90-шы жылдардағы орын алған. Бұл фильм бірнеше жүлде алған болатын осы биыл. Тағы да білгім келетіні, қазақстандық кинематографияның мүмкін сіздің ойыңызша бір ақсап тұрған жағы бар шығар. Қандай бір өзгерістер керек деп ойлайсыз? Ал енді жалпы алып қарасақ, енді бізде соңғы бір 10 жылда өте қарқынды түрде техникалық жағынан өсті сапасы фильмдердің, яғни дыбысы, мысалы, операторлық жұмысы көп жағдайда. Ал қазір бұл мәселе шешілді деп айтсақ болады, өйткені оның да бірнеше фактор бар. Бір жағынан дарынды мамандар келді, екінші жағынан техниканың өзі де осындай жеңілденді, яғни арзандады бір жағынан. Сондықтан осы мәселе шешілді, бірақ идеялық жағынан келсек, жалпы контент мазмұн жағынан, әрине әлі де бос қалған, осында кемшін қалған тұстар көп. Мысалы, комедияларды алсақ, әлі де сол бір тақырыптан шыға алмай жатырмыз. Мысалы, сол той. Кезінде соны былай, мен ойлайым, енді оны бастап кеткен 16 қыз фильмі болған. Яғни комедияны енді бір кішкене басқаша түсіру керек, мысалы. Ал енді бұл үрдіс қашан аяқталады деп ойлайсыз? 2021 жылы жалпы қандай өзгертулер болады деп үміттенесіз және болу керек деп санайсыз? Енді 2021 жылы бізді қызықты жобалардың аяқталу, яғни қызықты жобалар аяқталуы тиіс. Мысалы, Дәрежан Өмірбаевтың Ақын деген фильмі. Біраз уақыт күтіп жүрміз, өйткені Дәрежан Өмірбаев соңғы қанша жыл студент фильмін түсірген, 5-6 жыл өтіп кетті. Одан бөлек Айдын Сахаман қызықты жоба түсіріп жатыр, мюзикл Досмұқасан туралы. Қазақ эстрадасының аты аңызға айналған тобы және олардың осындай биографиялық фильмі. Баубек, сізге сүбелі сұхбатыңыз үшін, қызықты сұхбатыңыз үшін, эксклюзивті сұхбатыңыз үшін көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта жұмысыңыз жемісті болсын дейміз, және де біз сізбен әлі кездесеміз деген сенімдемін. Рахмет. Көп рахмет. Сіздермен болған киноиндустрия саласындағы өзекті жаңалықтардың жаршысы кино бизнес бағдарламасы. Осы және бұған дейінгі шығарылымдардың жазбасы Хабар 24 арнасының ресми сайтында немесе YouTube желісінде қолжетімді. Бүгінге осы, студияда келесі кездескенше.